Саламатсыздар ма студенттер, менің есімім Дүйсенбаева Мөлдір Серікбековна, энергетикалық жүйелер кафедрасының оқытушысы, техника ғылымдарының магистрі. Бүгінгі біздің курсымыз электрлік тізбектер теориясы сабағы, 6-шы практикалық жұмыс, 3 фазалы тоқтың электрлік тізбегі. Үш фазалы тоқтың электр тізбегі, яғни мақсаты үш фазалы тоқтың электр тізбегінің есебімен танысу. Сіздерге 5-ші семинар сабағының берілетін тапсырмалары суретте келтірілген симметриялы үш фазалы электр тізбегі үшін. Е генератор фазасының электр қозғаушы күшінің әсерлік мәні периоды R1, R2 немесе L, S1 және S параметрлері. Электр қозғаушының бастапқы фазасы 0-ге тең деп қабылдаймыз. Біз сіздерден талап етілетін тоқтарды есептеу, тоқтар мен кернеулердің векторлық диаграммасын құру, берілген нүктелердің арасындағы кернеудің лездік мәнін анықтау және үш фазалы жүйенің активті қуатын есептеу. Жалпы бізге берілген схема мына түрде, яғни мұндағы индуктивтіліктің кедергісі XL, яғни реактивті кедергілер XL1, XS1. Сәйкесінше мына жерде де мынамен бірдей XL1 және мынау B фазасында да XL1. Барлық конденсатордың да кедергісі бірдей. Сәйкесінше жүктемелер, яғни резисторлардың да бәрінің кедергілері бір-біріне тең деп аламыз. Осыған байланысты фазалы тоқтарды анықтаймыз. Тоқ пен кернеудің векторлық диаграммаларын саламыз. Берілген нүкте, яғни бізде УСА, яғни мына жердегі СА кернеуінің мәнін есептейміз. Жалпы жүйедегі активті қуатты есептейміз. Ол үшін біз алдымен мына жерде үш бұрыш түрінде жалғанған үш кедергіні, активті кедергіні біз жұлдызша түрінде жалғап аламыз, яғни есептеуге ыңғайлы болуы үшін. Міне жалғап алды, схемамыз біздің түрге келді. Тоқты есептеу үшін алдымен бұрыштық жылдамдықты анықтап аламыз және реактивті кедергілерді мәнін анықтап аламыз. Бұл жерде мәндерін бүтін сонға дейін жоқтап алуға болады, тек келіпкен өзгеріспен алмауымыз керек. Егер қатты жоқтайтын болсақ, онда біздің мәнімізде аутпутының пайызы көп болып кетуі мүмкін. Оларды анықтап болғаннан кейін, яғни А, Б, С үш бұрышы берілген сол балаға, А, Б, С үш бұрышты біз жұлдызша түріндегі байланысқа айналдырдық. Одан кейін бізде енді R1 жүктеменің мәні өзгереді. Оны біз үш бұрыштан жұлдызшаға немесе жұлдызшадан үш бұрышқа ауысу кезіндегі қолданатын формулаларды еске түсіреміз. Яғни біз мына формула бойынша жұмыс істейміз. Бізде берілгені 3R1 жүктеме еді мына жерде берілген схемада. 3R1 жүктеме арқылы Rn жүктемесін анықтаймыз. Яғни мына түрде болады 8.66 омға тең. Ары қарай фазалық кедергі, яғни бұл жерде бір фазаның бойында катушка бар, индуктивті катушка, конденсатор және резистор. Сәйкесінше екінші фазада да дәл солай катушка, конденсатор, резистор орналасқан. Үшінші фазада да катушка, конденсатор және резистор. Барлық катушка, конденсатор, резисторлардың мәні бірдей, сондықтан біз жалпы түрде бір рет есептеп аламыз. Яғни фазалық кедергі ол активті кедергі мен реактивті кедергілердің қосындысына тең. Яғни сонда біздің соңғы алатын мәніміз 8.66 минус G5. Немесе көрсеткіштік түрде ол 10E-нің минус G30
градус, яғни сол мәнге тең. Әрі қарай фазалық электр қозғаушы күштерін есептеп аламыз. Яғни бізде еске түсіреміз дәріс сабағынан, симметриялы жүктеме кезінде фазалардың арасындағы бұрыш 120 градусқа тең, және біз бастапқы фазаны 0 градуспен аламыз. Олай болса, бірінші фазаның мәні 40 вольт, екінші фазада минус 20, минус G134 вольт. Яғни біз бұл жерде минус 120 градус деп аламыз, ал үшінші фазаны біз плюс 120 градуспен есептейміз. Әрі қарай симметриялық жүктеме кезіндегі фазалық тоқ, яғни EA, EB және EC, әрбір фазаның электр қозғаушы күшінің сол фазаның жүктемесіне, яғни жүктемелерінің кедергісіне қатынасы арқылы есептейміз. Яғни алынған мәндерді, көрсеткіштік мәнді алгебралық мәндерге ауыстырып алдық. Енді кедергілердің жұлдызшалы байланыс кезіндегі фазалық кернеуі. Яғни ол дегеніміз сол фазаның, сол жүктеменің сол фазаның бойына жүретін тоққа көбейтіп отырамыз. Кернеулерді есептеп аламыз, әрі қарай жүктеменің сызықты кернеуі, яғни ОАБ, ОБС және ОСА. Яғни ол дегеніміз ОАБ, ОБС және ОСА кернеулерін есептеп алдық. Әрі қарай үшбұрыш түрінде байланысқан фазалық жүктеменің тоғын есептейміз. Яғни бізге бастапқы берілген сұлба бойынша ИАБ, ОАБ бөлінген R1, сәйкесінше ОБС, ОСА, ОСА бөлінген R1. Мәндерін есептеп алдық, әрі қарай бізде екінші тапсырма тоқ пен кернеудің векторлық диаграммасын құру. Яғни біз оны комплексті жазықтықта құрамыз, масштабын белгілейміз, алынған мәндер, яғни бұндағы кернеудің мәндері мынау. Мысалға айтатын болсақ, ОА кернеудің мәні, мына жерде қараймыз. ОА кернеудің мәні 30 плюс G17.8. Яғни 10 есе кішірейтіп аламыз, 3 плюс 1.7G болады. Яғни мына жағы 3 сантиметр деп алдық, мына жағы 1.7. Яғни екеуінің қиылысқан жерінің нүктесін координаталар басының нүктесімен қостық, яғни ол бізде ОА, сол сияқты ОБ және ОС үш кернеудің векторлық диаграммасын салып алдық, және олардың арасындағы ОАБ, ОБАС, СА және БС кернеулерін осы векторлық диаграммалар, яғни ұштарын қосу арқылы есептейміз. Дәл сол сияқты ИАБ, БС және ИСА векторларын салып алғаннан кейін, яғни арасындағы тоқтарды осылай табамыз. Әрі қарай үшінші тапсырма, берілген нүктелердің арасындағы кернеудің лездік мәнін анықтау. Яғни бізде берілген нүктелеріміз есептің тапсырмасы бойынша ОСА-ны табуымыз керек, яғни С-дан А-ға дейінгі. Оны біз схемада былай көрсеттік. Осы екеуінің арасындағы кернеуді табуымыз керек. Яғни оны мына формула арқылы есептейміз. Лездік мәні, яғни сәбілетінде амплитудалық мән, көбейтілген синус омегада плюс фи, яғни ол фазасы. Соған қоямыз, осы ан түбірісіне көбейтетін болса, яғни оның амплитудалық мәні анықталынады, омегада, яғни мына жердегі фи, с, а. Мынау мәндерді пайдалана отырып, яғни амплитудалық мәні және фазалар арасындағы бұрышы 180 градус орнына қоямыз, есептеп алдық.
минус 84 бүтін 9 сен самикаты вольтқа тең екен. Ары қарай, үш фазалы жүйенің активті қуатын есептеу. Активті қуат, яғни E квадрат көбейтілген R. Бізде үш симметриялы жүктеме болғандықтан, біз оны үшке көбейтеміз. E, A, B квадрат, яғни E көбейтін үш. E, A, B мені. Оламыз E көбейтін үш. Бұрышы 60 градусқа тең. Яғни бізге активті қуат болғандықтан нақты мәнін аламыз. Көбейтеміз R бірге, берілген мән бізде 25.98, нәтижесі 412 ватт. Активті қуаттың өлшем бірлігі ватт. Жалпы қуат вольт ампермен есептелінеді, және реактивті қуат болатын болса, онда бар. Сіздерге универ жүйесінде тапсырмалар салынған, сондағы нұсқа бойынша есептерді шығарасыздар. Егер сіздерге қандай да бір осы сабақ бойынша түсініксіз болса, онда менен сұрауларыңызға болады. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.